Ема, күн қандай керемет! Ема, тезірек деп оянып, беті қолды жуып, көтті жуып, короче, анау мынау қылып тастау керек қой бізге. Короче, мында мен бронямды киіп алайын, мында аяқ киім киіп алайын. О, достар, бүгін сіздер білесіздер ме, бүгін не істейді? Бүгін біздің мэр, короче, бізге ақша беретін болады. Ән, өзінің үйі тұр, мэрдің үйі тұр. Короче, бізге ақша беретін болады. Анау мынау уже бір айдан асып кетті, ақшасын беру керек. Мен қазір тезірек мында өзімнің огородыма барып, былай тезірек мыналарды тез алып алайын. Бүйтіп, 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 осы тезірек алу керек. И сосын барып, қазір жетеге барып, ақшамды алу керек. Короче, достар, солай. Так, мында менде уже морковтарым да өсіп кетті. Морковь па, не ме, сәбіз бе? Қазір тезірек мында егіп қояйық. Все, ақырындап жетеуге бара берейік. Жетеудерге, короче, бүгін бізде қаншасы, екісі бізге ақша беру керек. Кеше ақша беру керек болған. Че там, жетеуде ақша алдыңдар ма? Бәрі мынау тупой бар ғой, ақшасын әлі бермеді. Уже 3 сағат күтіп жатырмыз очередьте, вообще ешкім ақшасын әлі алмаған. Бар, сөйлескенші, Дендрон, по братски. Давай, давай, давай. Так, мында, ема, очередьте дофига адам ғой, қараңыздар, достар, әлі ешкім ақшасын алмаған. Давайте біз қазір барып сұрап көреміз мында. Е, ақшаны қашан бересің, жетел? Есік сындырып тастай ме? Ана тұрған тұрсың ғой, ема, отыр ғой анда, кайф ұстап. Еу, еу, ақшаны бересің бе, бермейсің бе? Еу, саған сөйлеп жатырмын бе? Мына неме, үндемей қалған ба? Е, мына неме, тілін жұтып алған ба? Е, Денрон, е, құрбан, анеқа, ақшаңды бермеймін мен саған. Кейін кел, сол кезде беруім мүмкін. Бірақ ол кезде беруім мүмкін, бірақ беремін деп айта алмаймын. Так что пошел вон. Чего? Мына бас жасай ма, е? Жетер, мына бас жасай ма? Ой, ой! Е, мен басым жасайын екен. Ден ауылдан қуып шығар сен, Денрон, е. Ема, базар жоқ, базар жоқ. Жарайды, жарайды, осылай. Мына деген көріп тұрғандай, достар, қуама бірдеңке ғой ана. Ақша бермейді дей ма, достар? Қазір 2 сағаттың ішінде ақшаны бермесе, мен оған қазір үйіне кіремін да, мына киркамен мойнын кесетін боламын, короче, көтін айыратын боламын. Так, мында қылышымды алып алайын, қылышымды алып алайын. Сосын мында мен қазір не істеймін? Мен мында не істеймін? Короче, барып атаковать ету керек анауған. Қазір мен тезірек мында ағаш қазып алайын, бір екі ағаш қазып алайын да қазір. Так, типа мінгенге керек маған бір екі ағаш. Мында тосын топырақ қазып алайықшы. Ё, шатырына мініп көрейік, не бар екен, кіретін жер бар ма? Если кіретін жер жоқ болса, мен, короче, есігін сындырып кіретін боламын. Өйткені қанша жыл осы дейді, адамдар аштан өліп жатыр. Мында кішкентай балалар бар, аштан өліп жатыр. Кішкене бас жасамай бірдеңке. Это ақырындап қазір мына базасына мінейік. Так, ойбай, анда біреу отыр ғой. Так, окей, так, тыш, тыш. Так, мында кіретін жер бар ма? Кіретін жер жоқ екен. Так, окей, онда мен қазір мына сындырып кіріп кететін боламын. Короче, достар, фу. Так, киркам қайда, киркам? Все, бісміллә. Так, кеттік. Ал, мына жетер, егер де маған атаковать етсе, көтін айыратын боламын, достар. Бір, екі, үш, кеттік. Ал, е, ақшаны бересің бе, бермейсің бе? Айбай, ұрма, е, жыныма. Қыр а, ишек бас. А, ойбай, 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 айбай, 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 айбай! Құры, ишек, құры. Ишак бас, бергеші, е, сен, е, өсіп кеткенсің ба? Кет, Мә. қане, мал өлтірем қазір. Так, ема, достар, қара, қаншама. Ема, көтін айырып тастадым. Өсе де сөйлеп жатыр ма, немене, бас жасай ма? Так, достар, қараңыздар, көтін айырдым. Еще мынада екі стак алмаз бар екен жетеуде. Так, осыған берейін жетеуге ақшаны. Мә, сендерге ақшаны берейін, короче, өздерің бөліп аласыңдар. Уф, достар, қазір мен кіріп ішіне көрейінші, не бар екен ішінде. Ема, қанша сундук мында! Так, мына ішінде біреу отыр Ебан екен. Так. Метеорит мына, е, біреу жүр мына жақта. Е, кім мынау, е? Кімсің, е? Ойбай, е, Дану, кімсің сен? Басын жасай ма? Кімсің сен? Не істеп жүрсің мында? Мен Мынау кім? осы заттың бастығымын, сен кімсің, короче? Сен кімсің де? Мен осы ауылдың атаманымын. А так, бірінші шефпін, бірінші шеф, бірінші шеф. Атаманымын. Е, ана көтін айырып жей ма бүйтіп? Е, маған бәрі қалайсың, менің ба көтімді айырып жібересің? Е. Е. Е, сен не үшін ақша бар бермейсің? Е, сен қарсы жетеді, кішкентай жетеді, аштан өліп жатыр, басын жасай ма? Как, көтін айырайын ба сені, а, тұрған жерде міне. Е, жительдер, короче, ақшаларыңа рахмет, мәңдер, мә, мә. Е, тупой, е, атпа. Мә, мә. Е, ишак па мынау? Ишактар. Ема, достар, қараңыздар, мынау маньяк қой кәдімгідей. Так, мында сундугында, ема, Еу, қанша ақша! Менің ес тиіспе. Е, все, все, табамын мен документін, табамын мен. Мынау әкел. Милицияны. Өлтіреме. Е, ека, атпа, ка, маған атсам бар ғой, осы документті, короче, милицияларға беремін, сені соттайтын болады. Так что тезіректеп жетерге ақшаларын беріп, тамағын беріп, түсіндің ба? И маған бір екі машина бер. Е. Ламборджини. Жарайды, ақшаларыңды берем, бірақ сен ішке кірші. Кім, атың кім, бауыр? Дендрон, Дендрон, Дендрон де, ютубер. Дендрон Ютубер. дейсің ба? Каналымда 100 подписчик бар. 100 подписчик. Яна. Так. Е, Денрон. не болды? Короче, менің есімім Айшуақ болады. Да ну на. Танысқаныма қуаныштымын. Метеорит қой. Давай, давай. Енді Ақша. деген маған егер сен документімді керек болып тұр да маған, жалпы документті берсең, сен мына сандықтағы заттардың бәрі саған керек болады. Точно ма? Мен Бірақ сен пистолетпен маған атсам. документті бересің да? Ка, күте тұр, күте тұр. Аттаймын, аттаймын. Сен маған атпайтындай, мен қолыма базука ұстап алайын. Егер де маған атып атсаң, базуканы осы жерде жарып жіберемін. Все, мә, документін де. Кән, документ дұрыс па? Бәрі түгел ма? Ештеңе болған жоқ па? Иә, ештеңе болған жоқ. Дым тиіскен Всё, жоқпын бәрі просто. нормально. Сен деген давай мына жақты көре бер, заттардың бәрі ішіндегі. Е, о! Еба, достар. Короче, What the енді fuck? өзің енді бір зат қыласың ғой, бірақ мына здание менікі. Здание менікі болып қалады. Мен сені Жарайды, жарайды, отырамын, жарайды. мына төбеде отырамын мен. Давай, давай, все, все, тиіспеймін, ештеңе тиіспеймін. Короче, мында заттарын да. Ема, вампар достар, қараңыздар. Ема. Базука бар екен, да, осының барын алып аламыз, короче, ақшаларын жетедерге кішкене таратамын енді. Енді барлығын емес, кішкенесін, өйткені ема, метеорит қой бұл жерден. Капец, мына, ема, базука. Ема, пипец, мына қараңыздар. Ламборджини бар екен ғой мынада. Мынау жеті ақшадан өлген екен. Так, зато тамақтан барын алып аламыз, ақшаларын алып аламыз и, короче, жетедерге таратқыш. Короче, ема, сен троным ба, нені? Е, короче, бұл мен троным, иә, жалпы деген. Не болып жатыр, шықсай. Ема, базар жоқ, қайда кетті не? Трон мықты екен ғой, е? Базар жоқ, базар жоқ, так. Күч, күч, ішіп ал. Ема, достар, жаңа мынау бірдеңке бірдеңке суицид жасап тастаса ма, не жасаса, қараңыздар, өзінің троны бар екен кәдімгідей. Так, окей, осы жерін тиіспейтін боламыз. Короче, мен, достар, осы аудан шығамын да и осы жетедерге ақшаларын беретін боламын. Мәндер, короче, сендерге бөліп аласыңдар. Так, өзіме кішкене екі стак алып қоямын. Давайте, мәндер, өздерің бөліп аласыңдар ақшаны ма, не істейсіңдер, бөліп аласыңдар. Мә, сендерге машина, мә, сендерге мындай машина беремін, короче, мә, тамақтарды беремін, бөліп аласыңдар. Короче, өздерің бөліп аласыңдар. Маған, короче, ондай дым ответственность керек емес маған ондай деген, сендерге таратып жүрмеймін мына, оны оған уақыт жоқ. И, достар, қараңыздар, менде сап сары Ламборджини бар. Қайда кетті сап сары? Окей, достар, тағы да қойып көрші, қазір не болып кетті өзі. Так, мына че то қуып кеткенский. Так, қолыма бес аты Ламборджини алып алайыншы. Че то қоймай тұр ғой Ламборджини менде мында. А, все, қойды, достар, қараңыздар. Ема, метеорит мына, қараңыздар, ішіне отырамын и так, мына, так, ема, мында отырғым келіп тұр мен. Қараңыз, еще жүрмей жатыр. А, жүр дей ма, не керек дейді? Выключить редактор ранец дей ма? Е, блин, бензин жоқ екен ғой. Жарайды, достар, пофиг маған. Так, достар, үйіме барып от души демалатын болдым ғой. Достар, қараңыздаршы, просто жетеді де құтқардым. Типа ақшаларын анау бердім, енді ешкім аштан өлмейтін болады. Ақшаларын бердім, барлығы жақсы. Енді сендер де маған лайктарыңды басады деген ойдамын. Сол себептен, достар, давайте лайктарыңызды басып, арнама тіркеп кетейік. Достар, арнама тіркеуді ұмытпаймыз. Давайте, достар, 500 подписчикқа шейін апарып тастайық. Достар, менің мақсатым 500 подписчик. Енді осы канал, достар, өмірімде вообще сатпайтын боламын, сіздерге сөз беремін. Енді алаңдамаңыздар, осы канал менде основной каналым болып есептелетін болады. Короче, достар, ема, қараңыздар, тауды жарып жей ме, қараңыздар, Разенган ғой бұл деген, Разенган. Ема, база жоқ, қараңыздар, достар. Ема, метеоритына қараңыздар, қайтадан жарып жіберетін боламын, қараңыздар. Так, оқтап жесін, оқтап жесін. Қараңыздар, просто бомба ғой, достар, бомба просто, қараңыздар. Алам и ема, базар жоқ. Достар, давайте осы видеоға лайктарыңызды басып, арнама тіркеп кетейік. Достар, сіздермен болған мен, Денрон. Достар, келесі кездескенше.